Ен жалпы мына Құранда да келді ғой. Лақад кана лакум фи расулиллахи усватун хасана дейді. Сендердің пайғамбарларында сіздерге алатын үлгі өнеге өте көп деп. Яғни біз не істесек те біз пайғамбарымызға қарап былай үлгі алуымыз керек, пайғамбарымызға қарап өзіміздің бойымызды түзеуіміз керек. Енді тек қана құлшылық мәселесінде емес, жалпы мына отбасы мәселесінде де тура солай шығар. Енді отбасы мәселесінде де біз бәлкім пайғамбарға қарап бой түзеуіміз керек шығар. Пайғамбарымыздың отбасы, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламның әйелдермен қарым қатынасы қандай болатын жалпы? Қызық оқиға, ұзақ созбай бір оқиғасын айтайын. Бізде отбасы болып жүрген адамдарға осы оқиға жеткілікті болады. Қазір қараңыз, бізде еркектердің әлсіздігі әйелімен ұрсады ғой енді. Сөйтіп не істейді? Біреулер келіп соның тірлігін шешіп береді ғой, өзі шеше алмайды. Өзі өзінің әйелімен басқа нәрсенің бәрін қатырады, істейді да. Бірақ осы тірлікті шешуге қолынан келмейді да. Сөйтіп басқа біреулер келіп оның отбасын шешіп, өзің ойлашы, сен әйеліңмен ұрыспағансың, сөйлемей жүрсің. Басқа біреу келіп енді болмайды, сөйлеу керек десе, өзің шешкен жоқсың. Қалай сен әйеліңе барып енді о қалайсың деп қалай сөйлейсің енді, бет жоқ қой. Өзің шешпегеннен кейін да. Ал пайғамбар жалпы бұны айтқым келіп жатқаны, отбасын кім шешу керек өзі? Жалпы отбасы мәселесін кім шешу керек, кімдер шешу керек? Бір күні пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам қызық оқиға. Айша анамызбен ұрысып қалады. Ер адамдарға айтар еді, бұл әйел мынандай қисық. Бұлар қисық қабырға. Оны түзете алмайсың ше. Бұл әйелдерді сен 20 жыл университет оқытта, кейін бір нәрсе сұраш, ол подружкасының айтқанымен жүреді бәрібір. Сондай қасиет бар олардың ше. Дипломмен емес, көбінесе соседтің айтқанымен. Мысалы перде ал деп айтшы, көршінің үйіне барып жайла, апарып пердесін көріп біледі қандай екенін. Өйтіп содан сәл қымбаттауын алады да. Солай өзі. Енді қарашы, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам әйелімен сөзге келіп қалады. Айша анамыз кім? Сіздің біздің әйеліміз кім? Ойласаңшы, пайғамбарымыз кім? Егер еркектерді құрметтеу дейтін болса, лайықты құрметке ең лайықты пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам еді. Бірақ қараңыз, Айша анамыз қисық қабырға ғой. Пайғамбарға сөйлемей қояды сау. Теріс қарап сөйлемей қояды. Ары көреді. Пайғамбарсам біз шықсам, ей, білесің ба, үйде мен бастықпын, тек мен айырам, мен сындырам мен деп ол ондай өзімен сөйлемеген. Пайғамбарсам үйіне өте мейірімді болған адамдар. Айша анамызды былай алдайды. Жаңағы алдағанда көңілін көтергісі келіп әзілдейді, басқа қылады. Көнбейді Айша анамыз. Радиаллаһу анха. Мұсылмандардың, мүминдердің анасы деп айтады ол кісіні тағы. Көнбейді. Сөйтеді да, ей Айша, бұл тірлікті шешейік дейді. Бұлай болмайды. Қалай шешеміз деген кезінде ортаға бір адам қояйық, салайық шешіп беретін дейді да. Ортаға енді жа, адам қадыға жүгінеміз ба, қазыға. Ортаға бір адам қояйық, мына тірлігін шешіп берсін. Бұлай болмайды дейді да. Әйтсем пайғамбар сам, біз сам Айша анамызды барып шекесінен бір ұрып құлатып, ей жәте деп қолынан келмейді дейсің ба, шамасы жетпейді дейсің ба? Пайғамбар саллаллаһу алейхи вассалам 50 еркектің кіші болған. Бірақ ода 50 еркектің ақылы болған деп айтсақ болады да. Сөйтіп шақырсақ шақырайық дейді. Айша анамыз айтады. Ортаға қази алдырсақ алдырайық дейді. Тірлігіміз шешіп берсін дейді. Ол мен дұрыспын деп тұр ғой, менікі дұрыс деп тұр ғой ол. Онда Омар шақыртайық дейді пайғамбар саллаллаһу алейхи вассалам. Сонда Айша анамыз айтады. Омар керек емес ол. Ол қатал дейді, ол жесткий дейді да, қатты кетеді ол. Онда Алиді алдырайық дейді. Сонда айтады, Али ол жас, ол болмайды, керек емес. Енді кімді алдырамыз? Онда сенің әкең Әбу Бәкірді алдырайық дегенде, әкесі ғой енді. Ол шешіп береді деп ойлайды да, алдыр дейді, алдырыңыз дейді. Әбу Бәкір радиаллаһу анһуды шақырады. Айша анамыз отырады, пайғамбар саллаллаһу алейхи вассалам екеуіне қарама қарсы Әбу Бәкір радиаллаһу анһу ортада қазы болып отырады. Сөйтеді да, біздің отбасымызда осындай мәселе болып тұр, маған сөйлемей жатыр, осыны шешіп беріңіз дейді. Сонда пайғамбар саллаллаһу алейхи вассалам айтады ғой енді үйдегі оқиғаны. Бірінші болып, е Әбу Бәкір үйде осындай жағдай болды, мынандай болды, мынандай болды деп сөйлей бастаған кезде қараңыз, Айша анамыз радиаллаһу анһа әйел ғой, қисық қабырғада. Ол пайғамбар саллаллаһу алейхи вассаламның пайғамбар болмай тұрып оның әмин сенімді пайғамбар
өтірік айтпайтын пайғамбар екенін ол білетін. Сонда Айша анамыз пайғамбар саллаллаху алейхи саламға қарайды да оқиғаны дұрыстап жеткізіңіз дейді. Шындықпен жеткізіңіз. Жа сауабын, құл сауабын деп айтады. Не сауабын да? Негізі ол анау дұрыс сөйле, шындық дегенге жанасады да, шындықпен сөйле дейді. Оқиғаны дұрыс жеткіз дейді. Қараңыз, сонда Абу Бакр радиаллаху анху ашуланады, ашуланып кетеді да Айша анамызға шапалақпен қол жұмса жібереді. Сен не айтып тұрсың, ей Айша? Әлемдердің Раббысы Алла Тағала жіберген Алланың елшісі пайғамбар саллаллаху алейхи салам өтірік айтуы мүмкін ба? Өтірік қосуы мүмкін ба? Сен не айтып тұрсың деп өзінің қызына қол жұмса жібереді. Ашуланып тағы да келіп отқан кезінде Айша анамыз қараса пайғамбар саллаллаху алейхи салам артына барып жармасып тығылады. Ойбай, құтқар мені, құтқарыңыз мені деп пайғамбар салам арқасынан киімінен ұстап алып ше пайғамбарымыздың артына тығылады. Сөйтеді да пайғамбар салам Абу Бәкірді құшақтап ұстайды. Сөйтіп жайлап есікке дейін алып барады да сабыр қыл Абу Бәкір, біз сені Айшаны ұрсын деп шақырған жоқпыз, сені негізі тірлікті шешіп берсін деп шақырғанбыз деп әзілдеп күліп жа айтады да. Сөйтіп Абу Бәкір радиаллаху анху айтады, сен шығып кете бер, біз өзіміз шешіп аламыз дейді. Сол уақытқа дейін Айша анамыз пайғамбар саллаллаху алейхи саламның артында киімінен ұстап тығылып тұрады. Абу Бәкір радиаллаху анху шыққаннан кейін есік жабылады ғой. Айша анамыз жібереді да бұрылып кетіп қайтадан бұрышқа барып теріс қарап отырып алады. Айша, сөйлесейші десе, сөйлемеймін. Тырысып отыр да. Жаңа әкең келіп сен ойын деп жатқан кезде менің артыма келіп жасырынып жатыр едің ғой дейді. Жоқ. Бұл жерде бұл осы оқиғаны қараңызшы, не түсінуге болады. Біріншіден бұл әйел адамдары қисық қабырға, бұлар қатты қатты етіп сындыратын нәрсе емес та. Сөйтіп пайғамбар саллаллаху алейхи салам әзілдеп жүріп Айша анамызды ақыры өзіне қаратады ғой. Бірақ қараңыз, әкесі тиіскен кезде ұрайын деген кезде пайғамбарымыздың артына келіп жасырынған адам еді. Анау әкесі кеткеннен кейін қайтадан анау қырсықты ұстап тұрды. Әйел адамның ақылы жоқ емес, ақылы бар, бірақ ақылынан эмоциясы жоғары тұрады да олардың. Осы оқиғадан байқайтынымыз, қазіргі еркектерге не жетіспейді? Пайғамбар саллаллаху алейхи салам не істеді? Көрдіңіз ба, қазыны шақырды ғой. Иә. Әбу Бәкір радиаллаху анху келіп қазы болды, ол да шеше алмады. Айналып келген кезінде не, сенің отбасыңды біреу шешпейді, сен өзің шешесің. Мен сіздің отбасыңызға барып араласуым мүмкін, бірақ мен оқиғаның басы қасында болмағандықтан қалай болғанын айтып бере алмаймын. Оны ең жақсы сіз білесіз және сіздің әйеліңіз біледі. Олардан артық ешкім шеше алмайды оны. Қажеке, отбасындағы тірлікті еркектер өзің шешіп үйренуің керек. Ер адамға басамын үйді, бәрін мен шешемін өзім шешемін деп жоқ қой. Ешкімді араластырмай, ешкімге өзіңнің үйіңдегі болып жатқан нәрсені өсек қылып жаймай, өзіңнің отбасындағы нәрсені өзің шешіп үйрен біріншісі. Екіншісі, пайғамбар саллаллаху алейхи салам көрсетіп тұр, оны қалай шешу керек. Оны мынамен шешпейсің, оны жаңағы жұмсақ мінезбен әзілдеп, әзіл сөздер айтып,